Кем дегенде 150 мың. Қарағанды облысы республикада алғашқылардың бірі болып, ритуалдық қызметтердің бағасы мәселесін бақылауға алды. Аталмыш мәселе коронавирустан қайтыс болғандарды жерлеудің құны көтеріліп кеткен кезде шиеленісе түсті. Бұл өз кезегінде халық арасында үлкен наразылық тудырды. Қазір билік мұндай қызмет үшін төлемді анықтады. Алайда кәсіпкерлер бұл ақша үшін тек минималды қамтамасыз ететіндіктерін түсіндірді. Толығырақ келесі репортажда. Коронавирус індетінен қайтыс болғандардың саны бойынша біздің облыс республикада екінші орында. Бізден жоғары көрсеткіш тек Нұр-Сұлтан қаласында ғана. Бұл әдеттегі қалыпты сырқат емес. Сондықтан да оның нәтижесін болжау өте қиын, дейді мамандар. Оның үстіне осы сырқаттан қайтыс болған адамның мүрдесін жерлеу ерекше жағдайды қажет етеді. COVID-19 ауру диагнозынан қайтыс болған адамдарды жерлеуге және тасымалдауға қатысатын адамдардың барлығы қорғаныш құралдарын қолдану қажет. Олар маска немесе респиратор, көзілдірік, бір реттік киінетін комбинезон немесе медициналық халат, ұзын жағалы суға төзімді және де резинке аяқ киім немесе резинкеленген бахила киілуі тиіс. Жұқпалы індет салдарынан қайтыс болған адамның денесі алдымен ауруханада, содан кейін мәйітханада өңделеді, дейді ритуалды компаниялардың өкілдері. Сондай ақ адам денесі оларға арнайы инфекцияны өткізбейтін пленкада жіберіледі. Дегенімен коронавирустан қайтыс болғандарды жерлеу қызметімен айналысуға тек 4 ритуалдық агенттік қана шешім қабылдаған. Ең үлкен қиындық ол әрине қорқыныш. Адамдар қорқады. Сол себепті көтерме бағаны талап етеді. Басқа мүмкіндік болмағандықтан көбісі келіседі. Дегенімен баға айтарлықтай қымбат деп айта алмаймын. Жерлеудің максималды құны 150 мың теңге көлемінде деп анықталған. Алайда ритуалдық компания өкілдерінің айтуынша бұл сомаға тек минималды қызмет көрсетіледі. Жерлеу орнын бөлек сатып алу керек. Себебі зираттарды түрлі компаниялар бақылайды. Бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес қазір қайтыс болғандардың туыстары денені алып кез келген зиратқа жерлеуді жүзеге асыра алады. Ол үшін арнайы секторлар бөлінген. Санитарлық талаптардың сақталуын тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау департаментінің мамандары қадағалайды. Бекежан Ардағұлы, Дмитрий Обырып, Николай Шевелев, 5-ші арна.